단단. Іздейміз, зерттейміз, жұмыстарын оқимыз, ол кісілермен кездесеміз. Сана бағдарламасының бірінші келіп жатырмыз. Актерлік өнер туралы дайын болып жатырмыз. Мінекей тамаша актрисалар отыр. Құлағымдағы не? Наушник түсіп кетеді. Мынау біздің студия. Осы жерде сенбі жексенбі күні 6 хабар, кейде аптасында 9 хабар жазылады. Мына экранның салмағы 170 килограмм. Сіз осымен ұшатын бүкіл кайф кадрлар бар ғой, соның барлығын осымен түсіреді. Мен жаңа бір 2-3 минут ұстап жұмыс істеп көрдім, мен өте ауыр. Сол үшін де оператор мырзалардың жұмысына рахмет. Өте жақсы әңгімелер айтады сана бағдарламасында. Мұхтияр мырзаның құлағына сыбырлап отыратын Гүлнұр ханым бар төбеде. Мұхтияр аға, басқа спикерлер сөйлетіп жіберіңізші. Басқа спикерлер сөйлеп отырған кезде сөйлей ме деген құлағына? Өйткені өзі сөйлеп отырған кезде еще құлағына біреу сөйлеп отырса өте қатаңдық көрсетеді. Неге келмей қалатын жағдайлар өте көп болады. Негізі біздің режиссердің талабы бойынша бұл үстелдің дизайнына сәйкес 4 спикердің отырғанын түгел отырғанын қалайды, бірақ форс-мажор жағдайларда кейде 3 спикермен де хабарды өткізген күндеріміз болады. Үшінші камера, үшінші камераға да отырамын. Жоба жетекшіміз бар, Айзата Жүрсенбек қызы, мен продюсермін, Гүлнұр Қанышбек қызы, одан кейін үш аналитикіміз бар. Аналитиктер өздері тақырыптарды зерттейді, ізденеді, сол тақырыпқа байланысты адам іздейді, және де келіседі. Сананы көріп жүріңіздер деп айтам. Дүйсенбі жұма аралығында Абай каналында кешкі сағат 8-де сана бағдарламасын көріңіздер. Біз кешпекелдер деген сияқты сондай жағы бар енді. Осылай қонақтарымыз келеді, эфир аяқталады, шығарып саламыз. Құтты болсын, кісілер. Керемет көңіл күйде қоштасу үшін.